артық ғылым кітапта, ерінбе оқып көруге. Хакім Абайдың ұлағаты. Ғылым мен білімнің қайнар көзі кітапта екен аян. Қиялдарға қанат бітіретін, ғарыштарға самғатып, жеті қат жердің ғажабына сүңгітетін тылсым күші бар кітап дегеннің. Оқи білсең санаға түйіп, қорыта білсең талай сырларды ақтарып береді. Ақпараттық технологиялардың дамуы өскелең ұрпақтың кітапқа деген қызығушылығын бәсеңдеткені рас. Бірақ мектептегі оқу бағдарламасы бұрынғы әдісінде оқулықтардың түр әлпеті мен ішкі жан дүниесі өзгергені болмаса, біз бүгін мектеп кітаптарының сапасы туралы бірі сөз қозғап көрмекпіз. Шәкиза Қасабай көп жылдан бері ұстаздық тәжірибесін шыңдап келетін мұғалімнің бірі. Баланы мектепке үйретіп, сауатын ашатын жан. Әріп түгіл басында көпшілік ортаны жатырқап отыратын жеткіншектің көңіліне көпір табушы, бастауыш сыныптың мұғалімі. Былтырдан бері мұғалімнің өзі жаңа шыққан оқулықтармен танысып, көп дүниені үйреніп жатыр. Балаларға берілген тапсырмалар, оның ішіндегі жаңағы кітаптың құрылымы, оқулықтардың барлық құрылымы негізі бағдарламаға сай жасалған. Баланың қабілетіне дұрыс, енді одан артық тапсырма беріліп жатыр деп айту енді білмеймін. Ол әрбір баланың өзіне байланысты, баланың қабілетіне байланысты, баланың физиологиялық дамуына байланысты. Шыны керек, өткен 25 жылда отандық білім беру жүйесі кеңестік дәуірден қалған бағыттан тайған жоқ. Бәлкім, бірен саран оқулықтары ауысып, қайта басылып шыққанында шығар. Баспаханалардың аты ғана өзгеріп отырды. 2016 жылы мектеп табалдырғын аттаған бірінші сынып оқушыларына су жаңа бағдарлама ұсынылды. Кембриджік жүйеде құрастырылған оқулық сауат ашу деп аталады. Негізі сауат ашу кітабында көп кемшіліктер бар, оның бәрі айтылды. Ол кітаптың салмағы да айтылды, оның көлемі де айтылды. Енді соған қоса, енді менің айтайын дегенім, бұл жерде мәтінді сөздер көп берілген. Мұғалімнің оқитын сөздері өте көп. Ал енді мұғалім оқып беріп жатқан уақытта балаға жеке түсіндіру керек. Ал жалпы балаға түсіндіре алмайсыз ол мәтінді. Жеке-жеке түсіндіру керек. Сондықтан мәтіндері қысқа болса екен дейтін едік. Ал енді қазіргі мәтіндердің өздері көп сөз, көп сөйлеммен берілген. Балалар жануарлардың ойындарын көрді. Балалар не істепті? Әліппемен талай ұрпақ әріп таныды. Көп жылдармен сараланған оқулықтың артық кемі жоқта ет. Ал жаңа форматтағы оқулық шыны керек, мұғалім үшінде, атаны үшінде өте күрделі болып көрінді. Мәтіндері ұзақ, өзі күрделі. Бір әріпті екінші әріпке жалғау үшін күш салып отырған бүлдіршін үшін бұл психологиялық ауыртпалық, деді ұстаз. Математикасына келетін болсақ, математикасының жұмыс дәптеріменен жаңағы дәптердегі есептерді шығаруға орындар берілмеген. Кітапта оқулықта берілген есептер мына жақта жазу дәптерінде орын жоқ оған. Сол күнгі тақырыпта орын жоқ. Анау кітаптағы есепті біз қосымша дәптерге орындатамыз. Қай сөз бар, соны белгілейміз. Қай сөз жоқ, оны белгілемейміз. Түсінікті ма, балалар? Қазақстан Республикасының орта білім жүйесіне байланысты парламентті тыңдау өткіздік. Осы тыңдауда көптеген мәселелер айтылды. Соның ішінде мына оқулық мәселесі. Оқулық, өкінішке орай, оқулықтың сапасы әзірге дейін өз деңгейін емес, сын көтермейтін оқулықтар бар. Қателіктер оқулықтарда, оның мазмұнда қателіктер, және сол оқулықтардың жағы сапасының төмен болу мәселелері бұл депутаттар тарапынан қатты сынға ұшырады. Бұл бірінші мәселе кемшін тұстан.
Өткен бір жылда бастауыш сынып балалары зейін салған оқулықтардың сапасына қатысты көптеген сын пікір айтылды. Білім және ғылым министрлігі 2017-2018 оқу жылында ол олқылықтардың орнын толтыруға тырысты. Қазір Кембриджік білім беру жүйесі бойынша 1-ші, 2-ші, 5-ші және 7-ші сынып оқушылары білім алып жатыр. Олар үшін арнайы оқулық құрастырылды. Оқулықтарымыздың білім мазмұнының жаңартылған деңгейіне, талаптарына сай келуі, сонымен қоса олардың мөлшерлері, көлемдері, ішіндегі жаңағы тапсырмалардың жас ерекшеліктеріне сай берілуі, сонымен қоса әрбір тақырыптардың арасында көпірше жаңа тапсырмалардың берілуі, ғалымдардың туралы қысқа мәліметтер, сонымен қоса шығармашылық тапсырмаларға оқушылар жетелейтін өз бетімен ізденуге баулыған жаңа материалдардың қамтылуы, міне осындай мәселелерді басшылыққа алып қарастырамыз. Былтыр білім және ғылым министрлігінің мұрындық болуымен оқулықтар мен оқу әдістемелік кешендерді сараптамадан өткізетін арнайы комиссия құрылған болатын. Бір емес құрамына 112 ғалым мен практик мұғалім енген 12 пәндік комиссия жинақталды. Олар 3-ші сыныпқа арналған 55 оқулығы бар 164 басылымның сапасын зерттеді. 6-ші 8-ші сыныптарға да шақталған оқулық басылымдардың мән-мағынасын сын айтылған көптеген фактілерді қайта зерделеп жатыр. То мы дадим рекомендации по улучшению качества. Біздің міндетіміз оқулықтардағы тарихи даталардың сай келуін, оқиға мазмұның дұрыс ұсынылуын тексеру. Егер ондайлар кездесіп жатса, авторларына қатесін көрсетіп қайта жібереміз. Оның сыртында оқушының ой өрісін кеңейтетін басқа қандай оқу әдістемелік, дидактикалық материалдар ұсына аламыз, соны талқылап жатырмыз. Біз көрген оқулықтардың мазмұнында айтарлықтай кемшін тұстары жоқ, дегенмен назарға іліккен өзгерту қажет жерлері бар. Тек жоғарғы сынып оқушыларына шақталған оқулықтардың ішінде көзге түрпідей тиген қандай қателіктер барын комиссия мүшелері тіс жарып айтпады. Тарих ғылымдарының докторы Гүлнар Мұсабалина бастаған топ Қазақстан тарихы мен дүниежүзі тарихы пәндеріне арналған 20 шақты оқу әдістемелік басылымды зерделіп шықса да, білсек қоғам арасында осы тарих пәндеріне қатысты көп сын тараған еді. Материал не должен быть насыщен только датами и личностями. Оқулықтарда тарихи материалдар мен тұлғаларға қатысты ақпарат тым болмауы керек. Оқушы оқиғаның мәнін қандай себептен туындаған түсініп, есте сақтап алса, сол жақсы. Қандай да бір соғыс қай жылы басталып, қай жылы аяқталған ұмытып қалса да, оның тарихи рөлін біліп тұрса, оның өзі білім. Ғалымдар алдында тұрған тағы бір үлкен шаруа қазақ тіліндегі кітап атауын латын әліпбиіне аудару. Президент тапсырмасына сәйкес 2023 жылдан бастап елімізде 1-ші сыныпқа баратын бүлдіршіндер латын алфавиті бойынша әріп танитын болады. Ал әзірге дайындық жұмыстары жүріп жатыр. Көшуге дайындала бастаймыз енді. Ол сауат ашуды, мынау нені барлығын Кембридж бағдарламасын енді игердік оны. Оның айттық кемшілігін бәрін, оның бәрін талдап қойдық деп айтуға болады. Жағдай қалай болады екен деп, әліптің артын күтіп, бүкіл қоғам отырып. Қазақ тілін латын әліпбиіне көшіру жөнінде арнайы комиссия құрылды. Тіліміздің ережесі мен емлесін жаңа алфавитпен сәйкестендіріп жатыр. Әдебиетшілер өздерінің шығармаларын егер латын қарпінде жазу керек болса, отырып жазу керек. Себебі ол өзінің шығармасы. Ол менің кітабымды латын қарпіне кім жазып береді екен, немесе кім аударып береді екен деп күтіп отырудың қажет жоқ. Себебі латын қарпі бізге таңсық емес. Біз оны күнделікті қоғамда болып жүрген нәрседен оқып біліп жүрміз, күнделікті көріп жүрміз, күнделік кездесіп жүрміз. Ең бастысы қазіргі құрылған комиссия емлесімен ережесін бекітіп, оны қалай қолдану керек екенін көрсеткеннен кейін әрқайсымыз отырып, өзіміздің жаңағы жазған шығармаларымызды, жазған ғылыми еңбектерімізді осы латын қарпіне өзіміз басып жазуымыз керек.